Сәлем әлем. Бүгін біз Рим елінің 400 жылда жаулап алған жерін 20 жылда жаулап алған Шыңғыс хан еліне қош келдік. Бүгін біз Монғолияның астанасы Улан-Батордамыз. Қызықты факт. 2018 жылғы шілде айының санағы бойынша Монғолия елінде 3 миллион 400 мың адам тұрады. Оның 1,5 миллионы осы Улан-Баторда официально тіркелген. Менің Улан-Баторға қалай келгенім өте бір қызықты оқиға болды, соны бірге тамашалайық. Басы бірақ өте қызықсыз басталды. Неге? Өткені 52 сағат автобуста, ішің пысады, түнде ұйықталмайсың, маса шағады, бірақ мынандай көрініс көргенде жаның ләззат алады. Шекарада кептеліс көп болғандықтан біз Алтай Республикасында бір күнге қонақтадық. Осы үйде. Өйтіп-бүйтіп 4 күнде Баян-Өлгейге де жеттім. Ең бірінші мақсатым жергілікті сим-картаны алып интернетке қосылу болатын. Бүгін мен Баян-Өлгейге сағат 5-те келдім. Автобустардың бәрі 4-те тоқтап қалады екен да. Баян-Өлгейден Қобдаға шейін примерно 250 километр. Бірақ жай машинаның өзі 7 сағатта барады. 250 километр 7 сағатта. Неге? Өткені өте жол жаман, ал менде уақыт жоқ. Сондықтан главный трассаға шықтында осы жерден такси тоқтатуға тырысыватын или автобус. Трассада ешқандай көлік болмағаннан кейін мен бір түн Баян-Өлгейде қонақтадым. Және таңертең осы автобустармен Улан-Баторға сапар шектік. Таңғалатын көрініс, біздің қазақ тілінде хиттардың бәрі осы автобустардың ішінде репитте тұрады. Жол өте нашар. Асфальт дейтін атымен жоқ. Баян-Өлгей мен Улан-Батордың арасы 1700 километр. Қайырлы таң. Бүгін менің қуанышымда шек жоқ. Өткені мен түбінде Улан-Баторға жеттім. Алматыдан 1-ші шілде шыққан болатымын. Бүгін 8-ші шілде. Бір аптадан кейін Улан-Баторға жеттім. Сондықтан менің қуанышымда шек жоқ. Таңғы сағат 5:30 автобустан 4:30-да түстік. Енді қазір орталық көшелердің бірінде келе жатырмын, жаяу. Хостелға шейін әлі 11 километр бар. 5 километр артында қалды. Әне. Достар, мен Улан-Батордағы ең қымбат деген гостиницаны жалдадым. Яғни бұл 5 жұлдыздық The Blue Sky. The Blue Sky деп аталады. Сіздерде дәл солай ойладыңыздар ма? Бұл мен түсім деп. Әрине, бұл менің жай ғана түсім болатын. Легал, Улан-Баторды бірге тамашалайық. Бұл монастырдың ішін түсіру 50 мың теңге, ал менің бүкіл бюджетім 50 мың теңгеге де жетпейді. Улан-Батор қаласының көшелерімен жүріп келе жатырып, осындай бір қызықты көріністерге тап болдым. Яғни әрбір талдың астында осындай система, және әрбір гүлдің астында осындай бір сары қағаздар тұрады. Бірақ бұл заттардың не үшін екен мен түсінбедім. Тамақ келем дегенше, мынандай ойнауға болады. 4 асық бар. То есть, төрт асық қалай бітеді, солша мына жерде сандар тұрды, и сенің қалай екенін айтады. То есть, удача или қиындық, или жаманшылық деген сияқты. Менде 2 ат және 2 ешкі шықты. Бір күшік деген сияқты талпыныс керек деп ойлатқан. Өте жақсы. Атын білмеймін, бірақ жүгіру көрсейді. Бұның аты Хушур. Бұл Мухтингер фестивалі. Бұл жерде Монғолия елінің тарихы көрсетіледі. Сонымен қатар көптеген киіз үйлер тігілген. Әрбір киіз үй өзінше бір музей. Мен осы фестивальға қатысқаныма шын жүректен қуаныштымын. Өйткені ұлттық аспаптарымен, ұлттық киімдерімен, қару-жарақтарымен, жазба жазуларымен және де музыкасымен таныстым. Бүгін Мухтингер фестивалінің соңғы күні.
яғни бұл жерде Моңғолияның тарихы жайлы айтылады. Және кешке концертпен аяқталады сағат 9-да. Қазір дайындық жүріп жатыр үлкен площадьта. Мен оған шейін динозаврлардың музейіне кіріп шығып келдім. Динозаврлар музейіне шықтым. Түсіруге болмайды, бірақ тығылып түсіріп шықтым көп сәтті. Бірақ қатты вау дейтін эффект жоқ. Бәрі андай. Ең басын құртып тұрған себеп бұл освещение. То есть жарық дұрыс емес ішінде, қараңғы дұрыс көрінбейді. Шашликке ұқсайтын бұл тағамның атын ұмытып қалдым. Бұл жерде сиырдың еті, картошка, сәбіз, жуа бар. Яғни шашлик құсаған шоққа піседі. Дәмі өте керемет, жұмсақ, бағасы бар болғаны 150 теңге. Toyota, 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 тағы да Toyota, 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 Toyota. Жалпы Моңғолияның астанасында Toyotадан көп машина жоқ. Бұлар гибрид, яғни бұлар бензинмен де және де электр көзімен де жүреді. Моңғолия елінде мұнайдың көзі жоқ болғандықтан, олар көрші Ресей елінен бензинді импорттайды. Сондықтан бұл жерде бензин қымбат. Гандан Текченлин монастыры. Шақ айттым ғой. Жалпы бұл монастырдың қабырғасы 1835 жылы қаланған болатын. Жалпы Гандан қызық есім да. Жалпы Гандан монастырында 150-ден астам монах қызмет етеді. Бүгін осы мен екінші жерде тұрып жатырмын, бірақ бүгін армандарымды айтпай ақ тұрып жатырмын. Анау тұрған Шыңғыс ханның мүсіні. Шыңғыс ханның қарнын ұстап суретке түсейін деп едім, күзетшілер жібермеді. Чингис хан бир өте әдемі, Шыңғыс хан деген пиві деген. Мен бірінші мамандығым темір жолшы, ал екінші мамандығым звукорежиссер. Яғни менің музыкаға өте қатысым бар. Айтайын деген сөзім, яғни маған Моңғолияның музыкасы және Моңғолияның ұлттық аспаптары, Моңғолияның өнері маған өте қатты ұнады. Құрметті көрермендер, осы давно звук үшін сіздерден өте кешірім сұраймын. Бұл кезде менің GoPro'ның микрофонын жоғалтып алған болады. Тамыр, 1 минут, тұратшы, бұл не? Бұл деген... Бұл... Сүт па? Жылқынысты ма? Бұл... Қойнысты ғой. Қойнысты ма? Жоқ, қойнысты емес. Яма. Ямада емес. Мүйізі бар ше, мүйізі бар. Ешкіні сүті ма? Ешкіні сүті. Нау мен салып жүрген суреттерім. Мен салдым бәрін. Талантты екенсің бауырым. Талантты, әдемі. Қайырлы таң, бүгін мен екінші күн Улан-Батордамын. Бүгін мен еш жаққа шықпадым, тек Trouble Gas House'та болдым. Сәлем әлем, мен бүгін Улан-Баторда екінші ретпін, және де жергілікті халықтың көп жейтін тағамдарының бірін дайындағым келіп тұр. Яғни ол Кореядан келген кимчи рамьон. Бәрі айтады, негізі Моңғолия тілімен жалпы Корея тілі өте қатты ұқсайды. Улан-Баторда емес, яғни бір Кореяның бір қаласында жүрген сияқты. Сондықтан кетіп бірге дайындаймыз. Не үшін? Газге қайнатсан дәмді болады. Қазір басқа бір секретін айтам тағы да. Ұмытпай араластырып тұрамыз. Ең бастысы рамьонның дәмді болуының себебі ол жұмыртқадан. Қалай қосатын көрсетейін. Осы жұмыртқаны салып береміз.
жақсылап араластырамын. Тез, чтобы жұмыртқа бөлек қатып қалмау үшін. Біздің рамен дайын болам дегенше, көріп тұрған шығарсыздар, менің портмонем, яғни өте қалың Монғолияның ақшасы тугрик деп аталады. Бір қызығы Монғолияда тиындар жоқ. Бізде 100 теңге, 50 теңге, 20 теңге, 5 теңге, 10 теңге деген. Яғни Монғолияда тек қана қағаз ақшалар, не осындай. Ең ірі ақша 20 000 тугрик. Яғни бұл жерде Шыңғыс ханның бейнесі бейнеленген. Одан кейін 10 000 тугрик. Ода да Шыңғыс ханның бейнесі белгіленген. Содан кейін 5 000 тугрик. Ода да Шыңғыс ханның бейнесі белгіленген. Одан кейін 1000 тугрик. Ода да Шыңғыс ханның бейнесі белгіленген. 500 тугрик. Ода да Шыңғыс ханның белгісі белгіленген. Және 100 тугрик. Ода Сухо батырдың бейнесі белгіленген. Неге тугриктер менде көп, мен бай деп ойламаңыздар. Жалпы тугриктердің құны өте сапасыз. 100 теңге дегеніміз, яғни ол 700 тугрик. Егер бізде 1000 теңге болса, яғни ол 7000 тугрик. Маған да сізге де ас болсын. Рецептін жазып аламыз. Сәлем достар, бүгін 3-ші күн Ұлан-Батырдан Айлаққа шейін мен автобуспен келдім. Және де Арман қарай таксимен баратым, өйткені ояққа автобустар жүрмейді. Бір қызықты оқиға, мен келдім, бір кісіден сұрадым, ол маған такси шақырып берді, көмектесті, және де өздерінің жергілікті тағамдарын, осылай тағамдарын маған құрметпен қонақжайлық дейміз ғой Қазақстанда. Сондықтан осындай қонақжайлықты мен осы кісіге де танытқым келіп тұр. Доги, мен саған өз еліне алып келген сыйлықты шын жүректен сыйлағым келіп тұр. Бұл қазақтың ұлттық аспабы домбыра. Рахмет. Домбыра да? Дрың. Бұл Қазақстаннан сен үшін арнайы. Саламатсыз? Қымыз бар ма, қымыз? Қанша теңге? Тугрик, литр. Біреуін бересіз ба? Бауырым, қымызды алып қойшеш. Жоқ? Жоқ, мен рөлдемін ғой, болмайды дейді оға. Полиция? Я. Бұл алкоголь ма? Бұны ішіп айда болмайды, масоқ боласың ғой. Бұл жерде алкоголь бар ғой, мен білем ғой. Мүмкін сен білесің ба, бұл жерде қанша процент алкоголь бар? 50. 15. 15? Нана ішесің, сосын мас боласың да қуасың. Доги маған айтты, көзіңді жұмып қой деді, өйткені алдын ала көру қызық емес деді. Вау! Достар, қараңыздар. Мені тығып, осы жерге алып келді, басымды тығып. Өте әдемі. Шыңғыс ханның атты осы мүсіні мен үшін әлемнің 8-ші кереметі. Монументің ішіндемін, өте қуаныштымын, өте әдемі бәрі же. Warrior. Достар, мен бүгін монғолдардың батыры ретінде киініп көремін. Көріп тұрғансыздар, сауыт өте ауыр. Мен бүгін Монғолияның батырымын. 이런 거 입을래? шешінек тұрсын, өте ауыр болып кеткен. Мына жерде бір 20 килограмм бар шығар. Так, Монголия, Чингис хан өзі. Сагадайды білем, бұрын сериалын қарағам. Угедейді білем, Угедей хан бұл. Және солайды білмедім. Жучы ханды білем, өте жақсы білем Жучы ханды. Албыз. Nice. Yeah, beautiful picture. And from Чингис хан. Моронхор, бірақ қазақ домбыр. Қазақ көбес. Монголия. Бұл осы жерде біз келген монументтің қасынан табылған құнық. Яғни Шыңғыс хан осы құнық табылғаннан кейін барып әлемді билеген деп айтылады.
суретін көрсете аласыз ба? Бұл тамақ қалай көрінетінін? Тауық? Тауық? Тауықтың супы? Chicken soup only, yeah. Тауықтың супы ма? Маған онда жор бүйілу көрсетесіз ба? Ащы керек па сізге? Иә, өте ащы болады. Енді ұлттық паркке баратырмын. Осы жерден ұлттық паркке шейін 24 километр. Ол жаққа ешқандай автобус жүрмейді. Дәл қазір сағат 5. Ешқандай да такси жалдауға болады, бірақ такси мен үшін өте қымбат. Автостоппен барып көремін. Табиғат бұл жерде өте керемет. Артында Налайық қаласы. Достар, алдында айтқандай, Монғолия елі Шыңғыс ханның атымен емес, және ол өзінің динозаврларымен танымал. Ең бірінші динозаврлардың қаңқа сүйектері осы Монғолия жерінен табылған болатын. Мына динозаврлардың жайылып жүрген жері жабық, сырты қоршалып тасталған. Туристерді кіргізбейді. Ал мен забордан секірдім да. Кіріп кеткенсің ғой. Достар, мен бір жерге өте қаттан қалып тұрмын. Блин, ең бірінші көрген кезде аузымды ашып қалдым. Сіздермен бөліскім келіп тұр осы көріністі. Қарап көріңіздер. Бұл тас, табиғи тас қой, бірақ тасбақа деп аталады. Қараңыздар, өте қазір қасына жақындап барып көреміз. Қайырлы барларыңызға. Бүгін киіз үйде қондым бірінші рет. Өте күшті. Дәл қасымда концерт өтіп жатыр. Бүгін шілденің 11-і Монғолия елінде Надам фестивалі басталды. Яғни бұл үлкен той, бұл үлкен мерейтой. Мен қазір Герелаш ұлттық паркіндемін. Киіз үйді көрсетейін сіздерге. Мен Герелаш паркінде бір күнге түнедім. Осы бір киіз үйлердің бірінде. Өткені менің бала кезіндегі арманым болатын. Яғни Монғолияның киіз үйінде бір күн болса да түнеп шығу. Жалпы қазақ киіз үйімен салыстыратын болсақ, айырмашылықтары өте көп. Моңғол киіз үйлерінің биіктігі өте төмен болады. Бірақ сапа жағынан өте мықты. Түнімен 5 сағат жаңбыр жауса да ішке бір тамшы ақпады. Заманауи моңғол киіз үйлерінде орталықтандырылған жылу жүйесі бар екен. Мен жаңа өлең шығып жатқан жерге келдім. Өлеңдер бітіп қалған. Бірақ кішкентай балалар көп. 12 мен 18 жас аралығында. Бәрі шық дей береді. Сөйтіп түсінбедім, не болды десем, бұл жер жабық лагерь екен ғой. Жалпы Монғолия елі жылқының етін жемейді. Жылқылары өте аласа, есектен сәл ғана үлкен. Бұл барабан арманды орындайтын барабан. Яғни айналдырамыз, арманды айтып, сосын бұрыштағы ана жердегі сандар қайсына кіреді, сол сандарды оқып шығу болады. Барабан айналып біткеннен кейін барабанның стрелкасы бір цифрға келіп тоқтайды. Сол цифрдағы тақтайшаны тауып аламыз. Медитация орталығы Ариабал, немесе Ариабал. Менің жалпы көп затқа тілім келмейді, сондықтан субтитрға жазып қойдым. Ағылшын сабағы. Темпл дегеніміз монастыр, храм. Трелш тауындағы бұл темпл маған өте қатты ұнады. Маған да ұнады.
Маған да ұнады. Ең биік жерде орналасқан темплдардың бірі. Жалпы мен бұл жерде 4-5 сағат болдым. 20 минуттан 4 рет медитейшн жасадым және мантра оқыдым. Будда дінінде шамамен 3 миллиондай мантра бар. Мантра дегеніміз, яғни бір фразаны қайталап айта беру. Мысалы, ом, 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 ом деген сияқты. Геролоздегі мақсаттарымды орындап біттім. Енді қайтадан Улан-Баторға қайтып баратырмын. Кармен Алаяққа. Улан-Батор мен Алаяқтың арасы 50 километр. Дәл бір осы 50 километрде дәл осындай кептеліс болды. Яғни бұлар Надым фестивалінен қайтып кеткен қонақтар. Достар, мен бүгін Надым фестиваліндамын. Ең қызықтысы, мен бүгін фестивальдің садақ ату кезегіне тап болдым. Яғни бұл садақ ату менің арманым. Яғни садақ атуды көру тоже менің арманым. Өйткені мен Шыңғыс Ханның фильмдерін көп қараған болатынмын. Сондықтан бүгін біз Надым фестивалінде садақ ату жарысындамыз. Oh, yes! Надым фестивалін құрайтын негізгі 3 ойын бар. Яғни ол ат жарыс, күрес және садақ ату. Надым фестиваліне келген адамдарда шек жоқ, және туристер де өте көп. Негізгі садақшылар отыратын бұл жерге туристерге кіруге болмайды. Ал мен BBC-дан келген журналистпін дедім де, кіріп олардан көптеген сұхбат алдым. Қазақша білесіздер ма? Қазақша? Жортынбек. Балтынбек, Жортынбек. Қазақ кетпейді. Білмейді, сіз білесіз ба? Аға, Қуаныштымыз. Islam Aigui. Aigui? Aiguillo. How? Wood is flower. Flower. I moon, gul flower. Aigul is Kazakh name. Марат. Марат, атым Марат. Мен атым Майра. Қуаныштымын. Достар, маған қымыз ұсынайын деп жатыр. Thank you. Thank you very much. Рахмет, көп-көп. Деп, дәмдігімізді сымырып алдым. Осы жарысқа садақ атудан неше адам қатысады? 500 адам қатысады. Вау. 500 адам қатысады ма? Ты тоже молодец. Thank you, рахмет. Спасибо. Монғолияның адамдары хушур жеп жатыр. Яғни бұл чүбірекеге ұқсайтын тағам. Мен 3-4 рет жеп көрдім. Бірақ неге осындай мейрамды бәрі таласып хушур жеп жатыр түсінбедім. Шашлик, монғолша шашлик. Бірақ өте дәмді. Сүйяқтың айлығында күлчүрсиеді доғылыда Бүтін заяны амрагым нейневхи Надым фестивалі жыл сайын 11 шілде мен 16 шілде аралығында өтеді. Бұл фестивальда Монғолия жұрты және шекара күзеткерлері де толықтай демалады. Ал бұл уақыт аралығында шекара жұмыс істемейді. Жалпы атмосфера өте тамаша болды. Ал мен бұл сұлуға бірден ғашық болдым. Садақ атқанын қарасаңыздар, бірден жүзге тигізеді. Құрметті көрермендер, сіздерде жоқтау айтып жатыр ма деп ойлап қалған шығарсыздар. Мен де алыстан естігенде солай ойладым. Солай не болып жатыр деп келсем, бұл ұлттық ойындардың бірі екен. Асық атуға ұқсайды. Сол асықты атар алдында бәрі қосылып бірге осылай айқайлайды. Немесе өлең осындай. Зүгээр гой байгаадтэр хамаад үштэй энэ дөрөө юу гэж байгаа гол үштэй энэ зөв юу би чимээ
Бұл жер Зайсан деп аталады. Бұл жерден Улан Батыр алақандағыдай көрінеді. Достар, Улан Батыр әлемдегі ең суық астаналардың бірі. Соған дәлел бүгін июльдің 12-сі, яғни шілденің дала өте салқын. Улан Батырда жүргеніме 1,5 апта болып қалды. Мен дәл осындай киіммен жүрмін, өйткені дала суық. Бүгін Надым фестивалінің басталғанына 2-ші күн, 2-ші түн мен Надым фестивалінде қатысып отырмын. Ассалаумалейкум. Қалай, жеңдіңіз ба? Жеңіп атсыз ба? Құтты болсын. Күрес ойыны стадионда өтті. Ал стадионға билеттер алдын ала сатылып кеткен. Ал мен күзетшілерден сұрап 2 минутқа түсіріп шыққан болатынмын. Сосын кешке қарай үйден барып телевизорден көріп алдым қалған. Келесі көріп отқан көріністеріңіз бұл жергілікті азарт ойындары. 2000 берсең 4-ін аласың деген сияқты. Ең бірінші Шыңғыс хан еліне келер алдында бұл жерде киіз үй мен жылқыдан басқа жазық дала деп ойлайтын. Жалғыз мен емес, менің достарым да, менің таныстарым да солай ойлады. Ал мен келген кезде өте таң қалдым. Өйткені туризм бұл жақта қатты дамып кеткен. Туристер өте көп. Жастар ағылшыншаны ерік меңгерген. Халқы өте қарапайым, бауырмал, өзіміздің қазақтар сияқты қонақжай халық екен. Достар, Улан Батырдағы менің бүгін соңғы күнім. Маған Улан Батыр өте қатты ұнады. Монғолияға келер алдында монғолша тілін 99%-ға білем деп ойладым. Ал мен бірақ 100%-ға қателесіппін. Улан Батырда орыс тілін көбісі сөйлемейді, ағылшын тілін тек қана жастар ғана біледі. Онда туристер өте көп, өткені көретін жерде, тамашалайтын жерлерде өте көп. Сәлем әлем, сіздерге де кеңес береміз. GoPro, стап вперед!